Құрметті көрермен, біз мың бір түндегі жұмысымызды ары қарай жалғастырамыз. Мінекей менің қолымда көкту. Көктуға қатысты үлкен бір челлендж басталды елімізде жастардың арасында. Оны қазір бағдарламаның барысында сіздерге айтамын. Осы көктуды ұстағандағы тағы бір оның мән мағынасы бар. Біз мынау спортшыларды көрген кезде, спортшылардың жеңіске жеткенін көрген кезде үнемі айтамыз. Көктуымызды көкте желбіреттіріп жатамыз енді. Десе де осы көктуымызды желбіретіп жүрген спортқа қатысы болмаса да мәдениет саласында қаншама қайраткерлеріміз бар. Соның бірі Димаш Құдайберген десем қате айтпаспын, өйткені Алматы қаласындағы концертке 70-тен астам елден жанкүйерлер келгенін көрдік. Қазір мінекей тағы бір концертінің әлемнің үлкен бір сахнасында жоспарланып жатқаны бар. Сондықтан Димаштың шығармашылығы туралы айтайық, қазақ өнері туралы айтайық, қазақ тілінің тазалығы туралы айтайық деп бүгін тағы бір сөздің қадірін білетін азаматты студияға шақырдық. Оны сіздер жақсы танисыздар. Димаш Құдайбергеннің әкесі, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Қанат Айтбаевты біз ортаға шақырдық. Келіңіз. Қош келдіңіз студиямызға. Қалайсыздар? Менен шаршамадыңыздар ма? Шаршаған жоқпыз. Халық шаршамаса болды бастысы. Енді Алматыдағы концерт деп айтып қалдық. Мақтанып жүр, қоймай мақтанып жүр. Мақтанған емес, енді ол жақсы ғой, енді абырой осындай Алаштың баласының бір-бірін қолдаған дұрыс деп ойлаймын, болар елдің баласының. Енді сол кезде өзіңізді сұхбатқа шақырғанда келдіңіз, бір тамаша жағдайды бастан өткердік, есіңізде ме? Жаныңызға бір жанкүйер келген кезде, осы жанкүйермен тұрып сөйлесе кетейік деген сіз айттыңыз. Нартай, бұл жанкүйермен сөйлессем басқалары өкпелеп қалады, барлығына тең қарайық деп жаттыңыз. Енді Алматыда концерт өтті. Шүкір. Қанат мырзаның мына мойнына артылған жүк жеңілдеді, болды. Қазір Димаштың папасы демалып жүр десек бола ма? Тойдың болғанынан болады сызық дейді. Осы Алматыдағы концертті даярлауға әрине көп уақыт кетті. Жүйке кетті. Әрине енді 68 мемлекеттен өздеріңіз айтқандай қонақтар келді, адамдар келді. Біздің Қазақстанның түкпір-түкпірінен көптеген көрермендер келді. Халықтың ықылас тілегін, ниетін, қорғанышын, кәдімгі бүкіл қамқорлығын сезіндік. Көп болып жұмыла көтерген жүк жеңіл. Енді адамды рухани қолдап тұрған кезде, бүкіл тілектерін жаудырып тұрған кезде, бүкіл шаршағаныңды ұмытып, сол әдемі сәндіре сәтті өткен дүниеге рахаттанып жатасың. Бірақ енді әттеген ай деген тұсы болмады ма? Әдетте бәрібір көптің көңілінен шықпай жатасың ғой, ана жер дұрыс емес, былай істеу керек дейтін айтатындар табылады ғой. Енді техникалық тұрғыда, тағы да басқа шығармашылық тұрғыда қап мына жерін әлде де тәуірлеу қылуға болатын еді. Мына жерінде басқаша қылу керек деген сияқты дүниелер әрине болады. Бірақ енді ол өзіміздің ішіміздегі, өзіміздің шығармашылық адамдармен өзіміздің ортамызда, ұжымымызда айтылатын дүниелер, оны сырттан болмады, иә? Сыртқы адамдар көре бермейді ғой. Енді сын айтатындар да болады шығар, басқа да болатын шығар. Бірақ мен естіген жоқпын әлі. Бірақ енді негізінен жақсы тілектерін айтып, алғысын жолдаған өте көп деген хаттар алдық. Әрине ол бізді қанаттандырады. Бірақ қандай дүниенің де әрине кемшін тұстары болады. Біз енді кінәратсыз дүние болады деп айтамаймыз. Сондықтан енді әрбір жасаған дүниені одан сайын әрлей түссек, жандандыра түссек деген дүние ғой. Енді бұл Алматыдағы өткен концертке Димаш барынша шығармашылық өзі бағатын көрсетіп, бір қазақылықты көрсету, қазақтың жерінде болып жатқаннан кейін біздің ең әдемі сәнді қалаларымыздың бірі де бірегейі Алматының төрінде өтіп жатқан дүние болғаннан кейін біздің мына қазақтың ұлттық аспабы домбыраға, қобызға деген үлкен құрметін, соған акцент жасай отырып, соның шықу тегіне костюмдердің өзі қандай алтын адамның костюмы. Үлкен жаңағыдай көңіл бөлді. Соған арнайы видео сюжеттер түсіруге тырыстық. Барынша біздің қазақ жастарының көпшілігінің шығармашылық ойын ортаға сала отырып, көп талқысына түсіре отырып, осы концертті даярладық қой. Енді концерт әдетте форматы бойынша 2 сағаттан аспау керек. Димаш енді көрерменімен сағынып қауышқаннан кейін мен тежелмей көрерменді мүмкін шаршатып алмаспын. Шаршайтындай ыңғай болса, мүмкін
сол кезде түсіне қоярмын. қарармын, түсіне қоярмын деп, бірақ 3 сағат 55 минутқа жуық концерт, бағдарлама өткізді. Өзі риза, біз де ризамыз. Сонымен енді көрген кезде теңдессіз дүние болды енді расында. Концерттен кейін қаншама энергия кетті, қаншама жаңағы жанкүйерлермен кездесті, әрқайсының сұрақтарына жауап берді. Өз-өзіне қалай келеді сол концерттен кейін? Бір арнайы жасайтын процедуралар бар ма? Концерт беру деген рухани тұрғыда, физикалық тұрғыда, моральдық тұрғыда әрине көп күшті талап ететін дүние ғой. Елдің алдына шыққаннан кейін қаншама адам бар, қанша адамның көзі бар, қанша адамның энергиясы бар. Соның барлығын қабылдау, жүректен өткізу, қайтадан беру оңай дүние емес, шын айтқан кезде. Бірақ Димаштың өзі жүрегі де, пейілі де, көрермендеріне де соншалықты аппақ, соларды сағынып күтіп тұрады. Соған орай көрермендер де жақсы бағасын беріп, батасын беріп жатқан кезде ол қанаттанады, өсет, ертеңіне тағы бір концерт беретіндей құлшынып тұрады. Сондықтан енді мына осы орайда айта кеткім келеді, мына әлеуметтік желіде концерттен кейін жалпы біздің жекемізге хат жолдап, көптеген бата тілегін аямай жататын ағайынға, сонау шетелден ат артып, қаншама самолет ауыстырып, Алматыға арнайы келген біздің шетелдік бүкіл қонақтарымызға, әлемнің түкпір-түкпіріндегі көрермендерімізге шын жүректен алғыс айтқымыз келеді. Өйткені шындығында да жалғыздың жаңағы үні шықпайды ғой енді. Жалғыз адам ештеңе істей алмайды. Сондықтан енді осы сахнаға шығып, әнін арнап жатқан баласына, өзінің артисіне, шын жанашыр тыңдармандары сондай қанаттандырып, қуат беріп тұратын азаматтарға біздің алғысымыз шексіз. Бәрекелді. Енді сол бір алғыстың бірі мінекей мынау Алматы аренада өткен жанкүйерлермен болған кездесу. Бұл туралы да қазір тегет етіп айтамыз. Енді қазір мына әлеуметтік желіне қарасақ, Димаштың клип шықты ғой. Сол клипті көргенде тебіренбейтін адам жоқ. Қаншама мынау халықтың пікірін, арнайы вокалистердің бейне жазбаларын көрдік, барлығы жылап отырып көреді, тіпті дауыс октава дегенді айтудан қалды. Барлығы эмоцияға беріліп жатыр. Расында ол жерде адамзаттың тілге, ділге, дінге, ұлтқа бөлінуінің қажеті жоқ. Ең бастысы әлемде соғыс болмасын, бейбітшілік болсын деген насихаттайды. Соны қазір көбісі айтып жатыр, тамаша туынды. Десе де сол бір месседжді, сол бір халыққа, елге, әлем жұртына айтылған жолдауды концертте айтты ғой бірінші Димаш. Әлемде соғыс болмасын деп айтты. Осы бір ішкі толғаныстарын сол бір концертте ғана алдымен жеткізді ме, әлде алдымен сіздермен бөлісе ме? Осы айтсам қалай болады? Осы мен шыдатпай бара жатыр әкеле. Бұл бала кезінен бастап бала айтатынды. Жалпы әлемде қаншама адам бар, барлығының да жан дүниесі бірдей ғой. Барлығы ата-ана, барлығы да бала өсіріп отырған әке мен шеше. Барлығы да бала болса, өзінің арманы бар, әрқайсының асқақ тілегі бар, ойы бар, мақсаты бар алдыға қойған. Әртүрлі ұлт болғанмен, әркімнің жан жүрегі мейірімге құштар, жақсылыққа құштар. Сондықтан да осы неге адамдар бір болмайды, аспанымыз бір ғой, біздің басып жүрген жеріміз бір ғой деп. Сондықтан кішкентай кезінен соны айтатынды. Осыдан 3 жыл бұрын бір жақсы әуен жазып бастап, маған осы феномен ойнап көрсеткен кезде бірден ұнағанды. Димаш Кеңес Түйсекеев ағамыздың шәкірті болып, мына вокалистік әншілік өнерді тәмамдағаннан кейін магистратурада композиция классында оқыды. Сол кезінде еңбектеніп бастап жүрген дүниелерінің бірі қылып көрсетті ғой. Бұл шығармасы ән деуге келмейді. Әннен көлемі ауқымды, үлкен, өйткені 12 минутқа жуық дүние шығарма болып шықты. Адамзатқа жолдау немесе үндеу дереді мен. Енді негізгі ойда сол. Өйткені космостың деңгейінен қарасақ, жердегі шапшағын ғана дүние ғой. Айналасының барлығы қара түнек, сол жерде тұрған кіп-кішкентай ғана қорғансыз біздің жер анамыз. Соның үстінде адамзат ойына келгенін істейді. Жер анамыз қорғансыз, оны апарып неше түрлі снарядпен, оқ-дәрімен, түрлі қарулармен атқылап, соның сұрауы жақты сияқты қылып атқылай береміз. Адамзатқа сана қашан келеді деген дүниеде мына жан жүрегі соған бір жауап есебінде, соған бір месседж есебінде
жасаған дүниесі ғой. Соны жасап шыққаннан кейін, әнді жазып шыққаннан кейін осы Бірінші тыңдаушы сіз болдыңыз ба? бірінші тыңдаушысы біз әрине отбасында біздерміз. Барлығымыз тыңдап, қатты көңілімізге ұнап, жақсы бағасын бердік. Содан кейін осы жылда енді көріп отырсыздар, әлемнің барлығы әр түрлі елдерде алай-дүлей болып кетті. Кешегі дос болып жүрген мемлекеттер бір-біріне қандай қарым-қатынас болып кетті, оның барлығы жүрекке қатты тиеді. Мысалға, әлемнің қаншама елдермен араласқаннан кейін сол елдердің барлығында біздің достарымыз бар. Олардың барлығы да сол сезімді бастан кешіреді ғой деген ойдамыз. Енді саясат деген қиын нәрсе ғой. Мына агрессиялық тұрғыдағы адамдардың барлығын бір жақсы бағытқа бағыттайтындай дүние болса екен деген, ол тек қана ізге арман ғана. Ел басқарып отырған президенттердің барлығы көрсе екен сол Димаштың бейнебаянын. Сондықтан да бұл клипті бас аяғы 20 шақты күннің ішінде түсірдік. Бұл енді өте үлкен ауқымды шаруа, бірақ дегенмен бірнеше мемлекеттің территориясында түсіруге тура келді. Жалпы клипті түсіруге 300-ге жуық адам қатысты. Оның ішінде Қазақстанның көптеген киногерлері, азаматтары, техник мамандары, біздің аңғарған боларсыздар, Шарын шатқалында. Бұл жердегі айтамыз деген ой, негізінен Шарын шатқалында өзіміз қазақтың баласы, қазақтың кең байтақ жерінен бейбіт сүйгіш Қазақстан мемлекетінің кәдімгі ортасынан, отанынан әлемге жолдау, соғыспайықшы, жақсылыққа жақын болайықшы. Біреудің баласы бар, біреудің анасы бар, ешкім жыламаса екен, қай елде де. Соғыста жеңілетін жақ болмайды да. Өйткені біреу саяси тұрғыда жеңгенмен, екінші жағынан рухани тұрғыда қаншама отбасы зардап шегеді. Сондықтан да бір жақсылыққа үндейтін дүние болса екен деген оймен жасалған дүние ғой. Қанат аға, енді уақытымыз шектеулі. Сұрақ деген өте көп. Нартай екеумізде таусылар емес. Бірақ дегенмен де Димаш елдің баласы, ол әлемнің баласы. Димашты танымайтын адам кем шығар. Бірақ бала болып, бір еркелеп, сіздерден күш жинап, сөйтіп бір айтыңызшы, үйдегі Димаш қандай? Үйдегі Димаш еркелікке, қателікке бой алдыра ма ол? Ол енді ерте есейіп кетті ме кім? Жоқ, үйде бала болады ғой. Димаш әлі күнге дейін енді үйге келген кезде біздің үйдің үш баласы да жаңағы менің әке-шешемнің ортасына барып, қанша есейіп кеткеніне қарамастан, ортасына алып, екі жағын екеуін құшақтап алып, жатып алып, сөйтіп мауқын басып, жаңағыдай еркелей кететін кездер аз емес. Сосын үйде әрине ол қашанда бала. Үйде ата-анаға бала бола біледі. Ата-әжесіне, жаңағыдай қарындасы мен інісіне аға бола біледі. Сондықтан енді ақыл сұрайтын кездер де аз емес. Өзінің ойын ортаға салатын кездер де аз емес. Димашпен енді бала есебінде емес, жасы біразға келгеннен кейін жаңағыдай әртүрлі тақырыптарда әңгіме айтамыз, ойларын ортаға салады. Қоғамдағы әлеуметтік тұрғыда болып жатқан көптеген нәрселерге өзінің қынжылыстарын, қуаныштарын барлығын айтып отырады. Енді үйде кәдімгі жақын баласы ғой. Енді ата-әжесі, сіз бар, Света апай бар. Кімге көбірек ұқсайды? Мінезі ме? Иә, мінезі, болмысы. Димаштың мінезі өзіне ұқсайды. Әркім менің нағашы әжем айтып отыратын орында. Адамның өзін туғанмен мінезін тумайсың дейді. Біздің үйдің 3 баласы бар, үшеуінің мінезі 3 түрлі. Димаш алған бетінен қайтпайды. Сосын кәдімгідей ешқашан жасып қалмайды. Біреудің сөзі, біреудің ісі, басқасы деген. Ол өзінің алға ойған мақсаты, өзінің жүрегіндегі сенімі бар. Сондықтан әрине ортаға салады, ойға салады. Біз оған пікірімізді айтамыз, жолға салуға тырысамыз. Бірақ ол әрине шешімді өзің қабылда. Өйткені азамат қой енді.